Батыс Қазақстан облысында Аманат партиясының облыстық филиалы табиғи апаттан зардап шеккен Сырым ауданына гуманитарлық көмек жеткізді. Партиялықтар қорға бір күндік жалақысын аударып, 6 миллион теңге қаражат жинады. Оған азық-түлік, жылы киім, гигиеналық шаруашылық тауарлар сатып алынды. Көмектің бірінші легі бірнеше ауылын су басқан Қаратөбе ауданына жөнелтілген еді. Енді міне екінші бөлік Жымпити ауылына жетіп, қиналған жұртқа демеу болды. Қаратөбе ауданына кеше біздер бардық, осындай гуманитарлық көмек алып бардық. Бүгін міне Сырым ауданына келіп отырмыз, гуманитарлық көмекпен назардан басқа аудандар түс қалмайды. Теректі ауданы бар, сосын жаңа қаланың өзінің тұрғындары бар, солардың бәрін қамтуға дайындық Аманат партиясында бар.